Жәрдемақы жыртықты жамауға жетпейді. Әсіресе көп балалы және мүгедек бала тәрбиелеп отырған аналарға төленетін ақша күн көру мүмкін емес деген мәжілісмендер бүгін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігін біраз сыбап алды. 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап әлеуметтік жәрдемақы 5%-ға ғана көтерілмек. Депутат Ерлан Смайловтың шамына тиген де осы. Бұл тиын-тебен азық-түлік түгілі баланың жөргегіне де жетпейді. Жәрдемақыны көтергенде күн сайын өскен баға неге ескерілмеген де башулы мәжілісмен. Сондықтан Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігін бюджетті халықтан қорғау министрлігі деп қайта өзгертейік деп отыр. Айта кетейік, қазіргі таңда бала туғанда берілетін бір жолғы жәрдемақы 110 мың теңгеге дейін ғана. Жаңа жылдан бастап көппалалы және мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған отбасыларға берілетін жәрдемақыны еселеп өсіруді сұраймыз. Сондай ақ баланың білім алуына, спортпен шұғылдануына, дұрыс тамақтануына көңіл бөлетін кез келді. Және осы бағытқа бөлінген қаржының қайда жұмсалатынын қатаң қадағалау керектігінде маңызды деп санаймыз.